Қазақстанның солтүстігіндегі 5 өңірді Ресейге, оңтүстіктегі мақта өсіретін аймақтарды Өзбекстанға қосу керек деген Хрущевтің бастамасына қасқайып қарсы тұрып, қазақ жерін бөлшектеніп кетуден сақтап қалған Жұмабек Тәшеневтің өмір жолына арналған тарихи қоғамдық басылым жарыққа шықты. Жұмабек жол деп аталатын журналдың дүниеге келуіне журналист Ертіс Нұрқасым мұрындық болған. Мың данамен таралған басылым империялық саясатқа именбеген ұлт қайраткерінің өмір жолы, кәсібімен отбасы жайындағы тың деректерге толы. Зиялылар еліміз тәуелсіздікке қол жеткізсе де Тәшенев туралы ақпарат тарих кітаптарында әлі жоқ деп қынжылады. Ол кезде небәрі 46 жаста екен Тәшеневтер. Әлі де бір 15 жыл оңтүстікте қызмет етті. О кісінің қарымы, о кісінің дәрежесі өте жоғары еді. Амалғанша біз қолдан кішірейттік.